ал шақтадағы апатқа кінәлілер жеңіл жазамен құтылмауы керек сенатор сергей ершов осылай деп үкімет басшысының атына депутаттық сауал жолдады айтуынша арселор миттал теміртау компаниясы жекешелендірілгелі бері қырықтан астам апат болған кәсіпорынның құрал жабдықтары әбден ескірген ал өндірістік бақылау қызметкерлері анықталған келеңсіздіктерді жасырып әлек сондықтан депутат өндірістік объектілерді жаңарту және қайта жарақтандыру жоспарын құруды ұсынды практика показывает бүгінде қауіп жоғары салаларға қатысты мемлекет тарапынан қатаң бақылау қажет осындай қайғылы оқиғаларға кінәлі адамдар жазаның жұмсақ түрімен құтылып кетпеу керек қылмыстық заңнама нормалары өнеркәсіптік қауіпсіздікті қамтамасыз етудің тиімді құралының біріне айналуы тиіс жиын тақырыбына ойыссақ қазақстан дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымымен ынтымақтастығын нығайтады сенат тиісті заң жобасын мақұлдады келісім аясында елдегі денсаулық сақтау саласына бір бүтін оннан сегіз миллион ақш доллары бөлінбек бұл қаржы ақшалай емес консультативтік техникалық оқу ағарту түрінде көрсетіледі дейді бірінші вице министр бұл бөлінген ақша ең бірінші қайда жұмсалады біріншіден ә, қазақстан денсаулық сақтау жүйесін нығайтуына ә, әсіресе ә, созылмалы ә, жаңағы инфекциялық емес аурулармен күресуге онкологиялық жүрек қан тамыр ауруларымен сонымен қатар ә, түрлі ә, инфекциялық әлеуметті маңызы бар ә, инфекциялық ә, сырқаттармен күреске жұмсалады